Осы терезеден кірген, осы терезеден шығып кеткен. Осы терезеден шығып кеткен, жоғарға көтерілгенде бала оянған ғой. Әуезова Мираштың үйіне ұрылар осыдан 3 жыл бұрын түсіпті. Айтуынша тонауға келген адам үйге терезеден кірген. Бірақ екінші қабатта ұйықтап жатқан ұлы оянып, ұры көп ештеңе алып үлгермепті. Қолына түскен нәрсені алып үлгерген. Жаңа бір сөмке деп әлгі документтеріміз бар еді. Соны алып қашқан. Біз 2 сағат 7 жарым кезінде келдік, баламыз звондады. Уже қашып кеткен. Ешкім сәсеттердің бірақ алдындағы көршімізде ғана видео бар еді. Ол видеоға түспепті. Мираш сынды жаңа ғайрат ықшамауданының 10-нан аса тұрғыны пәтеріміз тоналады, полиция ешкімді ұстап бермейді деп журналистерге шағым айтты. Олардың сөзінше ықшамаудандағы 150-ден аса үйдің көбіне ұры түскен. Есік алдындағы көлік тұтонап, тұрмыстық техникаға дейін алып кеткен оқиғаларда болыпты. Жергілікті учаскелік полицияда, қалалық ішкі істер департаменті де әзірге кінәлілерді тапқан жоқ дейді олар. Просто боимся. Вы не поверите, мы по вечерам. Қорқамыз. Сенбейсіздер ғой, кешке жақын кезекшілік жасаймыз. Ұйқы жоқ. Түн ортасына дейін бір-бірімізге қандай да бір шу болса, немесе біреулер өтіп бара жатса да хабарлап отырамыз. Бұл өте қорқынышты. Ең қызығы, тәртіп сақшылары бұған ештеңе істемейді. Что наши органы правопорядка не реагируют никак. Алтын бұйымдар, сондай заттарды алып кеткен. Тіпті мектепке ұстайтын баламның рюкзагына дейін алып кеткен. Қайта сол күні ғана балаларымды алып кеткен, айтпесе күнде балаларым үйде қалады. Полиция шақырдық, келді, бір сағаттан кейін келді. Іздеген сыңай танытты, бірақ кейін даже участковый таппай қалдық. Қалалық ішкі істер департаментінің өкілі пәтер ұрлығының көп екенін мойындайды. Ол қылмыстардың дер шағында ашылмауының бір себебі учаскелік полиция қызметкерлерінің саны аз, жұмысы көп деді. Жаңа Қайрат елді мекенінің тұрғындарының шағымы бізге белгілі болып отыр. Осы соңғы бір жылдың ішінде 5 пәтер ұрлау қылмысы тіркеліп, бұл қылмыстарды ашуға бағытталған арнайы қызметкерлер жұмылдырылып, криминалды полиция басқармасына қарасты да іс кесушілер жұмылдырылған болатын. Былтырғы жылы 51 қылмыстық топ сондай пәтер ұрлықтарымен айналысатын 51 қылмыстық топ әшкерленсе, олардың көбісі біздің Алматыға басқа өңірлерден келген келімсектер, олардың көбісі бұрын соңды осындай қылмыстарды жасаған үшін сотталған азаматтар. Қалалық ішкі істер департаментінің дерегінше соңғы 6 айда пәтер ұрлығы бойынша 12, көлік тонауға байланысты 23 қылмыстық топ анықталған. Былтыр 51 топ әшкереленіп, олар 124 пәтерді тонағаны белгілі болыпты. Нұрбек Түсіпхан, Санат Нұрбеков, Азаттық ТВ.